Ассаламу алейкум. Бүгін Акаршоктағы қиярыма кішігірім удобрение беретін боламыз. Анықтап қарасаңыздар, жалпы ақырында өсіп келе жатыр. Мінекей алғашқы түйіндер көріне бастады. Міне алғашқы түйіндер. Естеріңізде болса, алдында өрмекші кеңесіне паутинный клешке вертемек деген дәрі шашқан болатынбыз. Қазір қарасам таза сияқты. Енді қазір сіздерге мына кішкене дәріні көрсете кетейін. Бұл енді реклама болмай қойсын. Любой фирманың, любой компанияның осындай құрамында кальций, бор и амино қышқылдары бар. Удобрение бола береді. Бұл кальцийдің несі, кальцийдің пайдасы. Мынау макушка дейді, мынау өсетін жағы, өсетін жерін дұрыс өсуіне, жалпы осы қиярдың дұрыс өсіп жетілуіне көмегін беретін болады. Мынау бізде кішкене мынау тоқтан қарап қалатыр өсу процесі. Осыған қазір кальциймен араласқан удобрение шашатын боламын. Мінекей мынандай баклажкаға дайындап алдым. Араластырып кішкене ғана осындай бір 100 грамм 200 грамм суға 1-2 миллиграмм құйсаңыздар жетеді, жеткілікті. Бұл енді жидкий түрі кальцийдің, қазір осыны шашатын боламын. Үйсіп әдемелеп шашып шығасыздар. Мінекей болды. Астын тексеріп тұрасыздар. Кеуіп кетпеген болу керек. Мына қияр өте ылғалды, топырақты жақсы көреді. Бұл қиярдың 90-95% бойында сумен тұрады. Алда енді қалай өсіп жетіліп атқанын көрсететін боламын.